мына ашық тұрса бар ғой, мына ашық тұрса, мына жаққа системаға су кіреді да, ол екі контур ғой бұл. Мына бірінші контур, мына екінші контур. Бұл екінші контур ыстық суға беретін контур да. Сол үшін көкті бар ғой, сіз ыстық судан пайдаланбай жатырсыз ғой уже. Көкті ашып қоя беріп, мынаны жауып қоя берсеңіз болады да. Көк сонда бұзылмайды котелдің өзінің несі. Бұны алмастырып отырмыз, бұзатам 150 мың 200 мың пұл тұрады да. Лучше мына краник істесін. И краник бізде Waterpro жақсы фирмадан. Бұл андай не емес, туфта зат емес, нормальный зат. Көбірек істейді. Су қазірше осындай, қазірше мына ішіне енді система толаманы осындай қойдым. Ертең кесіп, муфтылап, төменнен водопровод су схемасы қосамыз. Сонда оф қой, мына яғында. Миннен өтсін, мин деген минимум. Нормально үшін. Бұл судың регулировкасы. Сізде су жоқ, пока пайдаланбайсыз. Су өшіріп жауға пайдаланады. Осы мин дегенде минимальныйден өтсе қосылады котел. Бұл судың градусын көрсетіп кетеді қалған жағынан. Бұны қалай градус қоя берсіз, сіз су пайдаланбайсыз. Одан кейін не ағылды. 60-та қойды қазір. Е деген экономичный. Эконом режим. Еде 60 градусқа қойдым, осы котелдан қосылады. Ол өшіріп жағатын асаннан. Төмен суға не? Надан өшіріп қосады, бұдан өшіріп болады. Жанып тұрған көрінбейді бірақ. Жанып тұрған көрініп тұттым да, өзі дауыс жоқ мұнда. Бұл енді бірінші баста қайта дауысы Google-ден кіріп істейді, себебі қызаман дегенше нагрузка алады да. Кейінше дауысы очень қасиеді. Қазір 14 градусқа алып шығып жатыр. Енді астен сыйды. Бірінші қызуы көбірек уақыт алады.